Елбасы биылғы жолдауында еліміздің мәдениет саласына ерекше тоқталды. Өркениеті дамыған елдермен тереземіз тең болу үшін өнер саласы бір орында тоқырап қалмай, оны ары қарай жетілдіре түсуді тапсырған болатын. Осы бағыттағы жұмыстарды жүзеге асыру мақсатында бүгін Алматыда мәдениет және ақпарат министрі Дархан Мыңбай шығармашылық одақтардың жетекшілерімен кездесті. Жылы шырайлы жүздесуде одақтардың қазіргі жағдайы, патриоттық сарындағы жобаларды жүзеге асыру мәселесі кеңінен сөз болды. Мәдениет және ақпарат министрі бұл жиында елдің бүгінгі аяқ алысы, мәдениет пен өнердің даму барысы туралы осы саламен біте қайнасып бірге қатынасып жүрген тұлғалардың пікірін тыңдады. Жалпы қазақ мәдениеті соңғы жылдары жаңа келбетке ие болды. Мәдениетке бөлініп жатқан қаражат та қомақты. Елімізде жаңа театрлар бой көтеріп, мемлекетіміздің 20 жылда жеткен жетістігін дәріптейтін туындылар дүниеге келіп, кітапханаларда оқырмандарымызға жетіп жатыр. Елбасы биылғы жолдауда осы бағытты ары қарай жетілдіруді жүктеді. Ең басты құндылығымыз тәуелсіздік болатын болса, әлі сол тәуелсіздікті бекемдеу бағытында әлі де көп міндеттер тұр. Талай сын сәттер тұр. Соның барлығын сіздермен бізге жүзеге асыруымыз керек. Елбасы бастамасымен қолға алынған мәдени мұра бағдарламасы елімізде әлі күнге жүзеге асып келеді. Соның аясында қазақтың тарихы жаңғырып, ұмыт қалған мұралары ашылып, ең заманауи тәсілдермен келер ұрпаққа өшпес қазына ретінде жетіп отыр. Елдің рухы жаңарып, санасы тәуелдіктен арылуына қазақ зиялылары да халық қадірінше еңбек сіңіруде. Бұл кездесудің төркінінде айналып келген кезде қазіргі қазақ мемлекетінің, қазақ қоғамының мына жаһандану жағдайындағы концептуалды бағыты даму қалай деген мәселенің төңірегінде өрбіді. Мемлекетіміздің жетіп жатқан үлкен жетістіктерін біздің рөлдеріміз арқылы, спектакльдеріміз арқылы өнердің әдемі мәдени тіліменен көрерменге жеткізіп отырмыз және көрерменмен бірге мақсаттанып мақтанып отырмыз. Алдағы уақытта бізді жаңа мақсаттар, биік белестер күтіп тұр. Енді сол деңгейден көріну үшін тынбай ізденіп, шаршамай шалдықпай бірлесе жұмыс істеуіміз керек деп қорытты бүгінгі жиынды өнер саласының майталмандары. Айгүл Ермахан, Болат Жұмабай, Ұлттық арна.